Алматы облысындағы 4 азамат сібір жарасын жұқтырған болуы мүмкін. Диагностикалық зерттеулерден кейін сала мамандары әлеуметтік желеде жарияланған ақпаратқа байланысты мәлімдеме жасады. Індет анықталғаннан бастап жедел штаб құрылып, инфекция ошағын оқшаулау шаралары жүргізіліпті. Сібір жарасын жұқтырғандар Ұйғыр ауданына қарасты үлкен Ақсу ауылының азаматтары. Алдын ала мәліметтер бойынша ветеринардың рұқсатынсыз өз аулаларында мал сойып, салдарынан жараны жұқтырған көрінеді. Сондай-ақ азаматтар малдарына салынған сібір жарасына қарсы екпеден кейін қадағалау режимін бұзған болуы мүмкін деп отыр. Облыстық ветеринария басқармасының өкілдері ірі қара малға 12 тамызда вакцина егілген, екпеден кейін 14 күндік карантинде болуы керек. Ол жерде Абдуллаевтың иелігінде 3 бас ірі қара және 16 бас ұсақ мал бар екені анықталды. Сол 3 бастың 1 бас ірі қарасын өз еріктерімен ветеринар малдар келгеніне хабарламай сойып алған, етін сол жердегі өзінің тоңазытқыштарына сақтап қойған. Сол жерден бар арнайы пат материалы алынып, облыстық ветлабораторияға өткізілді. Қалған сол жерде мал сойуға арналған құралдар және малдың терілері өртеліп жойылды. Бүгін күнде біз облыстық ветеринарлық лабораторияның қорытындысын күтудеміз. Журналистермен жүздескен өңірдің бас дәрігері Марат Исмайлов індет ошағында қажетті эпидемияға қарсы шаралар жасалып жатқанын айтады. Сыртқы ортадан, яғни жем, топырақ, көң, ет қалдықтарынан 43 сынама алынып, зерттеулер жүргізіліп жатқан көрінеді. Халық қайтарымыз, ол егер қораңыздағы малдың ауру белгілері бал болған жағдайда, оны союға жол берілмейді. Сою үшін ол тек қана ветеринарлық қызметтің қадағалауымен және де арнайы құжаттар бар болған кезде ғана сойылып, одан кейін оны ары қарай сатуға рұқсат етіледі. Біріншіден, екіншіден айтарымыз, егер өздеріңіздің денсаулығыңызда кейбір аурулардың белгілері бал болғанда, ешқандай үйде ем қабылдауға болмайды, тек қана арнайы медициналық көмекке жүгінген жөн. Бүгінде инфекцияны жұқтыру қаупі бар байланыста болған 21 адам анықталып, медициналық бақылауға алыныпты. Ал індет анықталған 4 науқас дәрігерлердің қатаң бақылауында. Бас дәрігердің сөзінше, сібір жарасының терідегі түрі жиі кездеседі, аурумен күресуге болады деп отыр. Мына аурудың ағымына сәйкес болатын субфибрилді температура 37,5 температуралар бар. Ал жалпы жағдайлары, жаралар бірін-екі науқаста жаралар жазылу сатысында, олар қара қабыршықпен жабылып, келесі этапта оны жара толық жазылады. Және де жаңадан дене бітіміне шығып атқан көлдіреулері, жаңа жаралар жоқ. Ал жалпы жағдайлар бүгінгі күнде аурудың ағымына сәйкес қанағаттанарлық деңгейге өтуде. Айта кету керек, сібір жарасы адамнан адамға жұқпайды. Аурудың негізгі таратушылары жануарлар. Сондықтан мамандар ет, сүт өнімдерін арнайы рұқсаты бар орындардан ғана сатып алуға кеңес береді. Меруерт Қыдырбайқызы, Жандос Өмірбай, Жетісу телеарнасы, Алматы облысынан.